Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Арнаға қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздердің назарларыңызға өгей әке атты әңгіменің 3-ші бөлімін ұсынбақшымын. Сүйретіле босағаны аттаған Айжамал Сәкеннің ышқына айқайлаған даусынан шошып кетті. Дереу іле-шала аяқ киімін шешті де дауыс шығып жатқан бөлмеге қарай жүгіре жөнелді. Бар күшімен есікті итеріп ашқан Айжамал бір бұрышта екі бүктеліп жылап отырған қызын көргенде, онсыз да әбден қажыған Айжамал еріксіз ашуға мінді. Сен екеуіңе не болып жүр осы? Мені жынды қылып тынатын шығарсыңдар. Әлде ажалымнан бұрын өлтірейін дедіңдер ме? Не шу бұл? Тағы не болды? Неменеге қаққан қазықтай қақшиып тұрсың сен? Мына қыз неге жылап отыр? Деген Айжамал онсыз да ұлпанның сөзінен соң көңілі күпті болып қалған соң ба, Сәкеннің жағасына жармасты. Әйелінің бұрын соңды мұндай қылығын көрмеген Сәкен не істерін білмей абдырап тұрып қалды. Сенің есің дұрыс па? Не болған мына қызыңнан сұра, деген Сәкен жан алқымына жармасқан Айжамалдың қолын кері қағып жіберіп, сыртқа шығып кетті. Айжамал болса, артқа 2 қадам аттады да жерге сылқ құлады. Тыңдап тұрмын. Айт кәне, не болды, деді Айжамал қызына оқты көзін қадап. Мама, мені кешірші, деген Айсезімнің тамағына тығылған өксік сөйлеуіне мұрша бермеді. Бір нүктеге қадалған күйі анасы мен қызы үнсіз қалды. Тек Айсезімнің ауық-ауық жылаған даусы ғана орнаған үнсіздікті бұзғандай болды. Дәл осы сәтте Айжамалдың ойына не келіп не кетпеді десеңізші. Шындықты қызынан батырыңқырап сұрауға батылы жетпей отырған өзін іштей мың жазғырып үлгерді. Әкең саған қиянат жасады ма? Деген бір ауыз сұрақ неткен ауыр еді. Дәл осы сұрақты қоя алмай іркіліп отыр емес пе? Сол сәтте Айжамал бәріне көнуге бар еді. Тек ұлпанның айтқаны шындыққа ұласпаса болғаны ол үшін. Темекісін ойлана тұтатқан Сәкен көше бойын кезіп келеді. Қалың тұман арасынан әрлі-берлі өткен көлік шамдары онсыз да көздері жасаурап келе жатқан Сәкенді бағынан адастырмақ секілді. Кеше ғана бақыттың құшағында шалқып жүрген жан ұясы бүгінде құрдымға кетіп бара жатқаны Сәкенді қинап барады. Тіпті кезінде Айсезімді өз қызындай қабылдап, қамқорлығына алды емес пе? Тұла бойындағы әкелік қасиетті осы Айсезім оятқан еді ғой. Сәкен ешқашан оған өгейлік танытып, басқаша көзбен қараған емес. Айсезім бой түзеп, есейген сайын Сәкеннің оған деген әкелік махаббатын басқаша түсініп, ерсіз қылыққа баратынын Сәкен білгенде, бәлкім сәл болса да суықтық танытар ма еді. Не де болса Сәкен Айжамалын ойлап келеді. Жаңа ғана өзіне сұқтана қараған өткір көз қарасы өңешін тесіп жіберердей еді ғой. Сол көз қарастың ар жағынан Сәкен өзіне деген сенімсіздік пен күдікті көргендей болды. Ең ауыр да осы. Сәкен сол күні үйіне қайтпады. Әйелінен келген бірнеше қоңырауға жауап та қатпады. Әйтеуір түнгі қаланы әрлі-берлі кезді. Небір ойлар санасында жаңғырып, мазасын қашырды. Қай жерден қателестім мен деген сұрақ көмейінде іркіліп тұрып қалды. Бар болғаны Айсезімді туған қызындай қабылдап, мейірімге бөлегені болмаса, басқа айыбы жоқ еді. Сол бір қарғыс атқан күн әлі есінде оның. Таңнан кешке дейін базар аралап жүріп, жөні түзу жұмыс таба алмаған Сәкен сол күні үйіне ерте қайтпақ болды.
Базардан шыға беріс жерде әдеттегідей ашылатып отырған достарын көрген Сәкен соларға қарай бет бұрған еді. Сол күндегідей әне кетем, міне кетем деп отырып ащы суға масайрап қалған, байқамай да қалған болатын. Есі шығасылы кіресілі Сәкенді үйге жолдасы алып келді. Есікті Айсезімнің ашқаны есінде ғана қалған. Сәкен арғы жағында не болғанын білмейді. Әйелі Айжамал да сол күні ауылға шаруалармен жол жүріп кеткен еді. Әйтеуір не керек? Таң ата есін жиып, мастығынан сауығып, ұйқысынан оянған Сәкен өгей қызымен бір төсекте жатқанын көргенде есінен тана жасайды. Қойнында жайбарақат ұйықтап жатқан Айсезімді жұлқылап оятып, сұрақтың астына ала жөнелді. Қызым деп бауырына басқан жанның айтқан жауабы төбе шашын тік тұрғызып, есеңгіретіп жіберген еді. Мені төсекке тартқан өзің, сен де мен де қаладым, болды емес пе деген Айсезімді Сәкен шапалақпен тартып жіберді де үйден шығып кетті. Ессіз адамша бір жерді шыр айналып түнде не болғанын есіне түсірмек болып біраз әуреге түсті. Жадынан айрылғанша ішімдік ішкені үшін өзін жазғырып та үлгерді. Не де болса үйіне жеткізіп тастаған жолдасына хабарласып, шет жағасын сұрастырып көріп еді. Мені үйге сен әкелдің емес пе деген Сәкенге жолдасы. Иә, үйіңе кіргізіп төсегіңе жатқызып кеткем. Қозғалатындай шамаң болмады деді. Бұл сөздерден кейін Сәкен үйіне оралып, неге бұлай жасадың? Есің дұрыс па? Бұл не қылығың? Менің саған қолымның ұшы да тиюі мүмкін емес деп Айсезімге бас салған еді. Себебі мен ешқашан саған әке ретінде қараған емеспін. Кішкентай кезімнен сені жек көрдім. Тек анам үшін шыдап үндемедім. Ал бір жылдан бері мен саған басқа көзбен қарай бастадым. Қанша мойындамай өзіммен күрессем де жүрегіме әмірімді жүргізе алмадым. Мен сені деген Айсезім сөз соңын жұтып іркіліп қалды. Сол күннен бері Сәкен қан жұтып келеді. Не істерін білмей сарсаңға түскен. Әйелін ойлап жүрегі тоқтап қалардай болады да тұрады. Сүйген жарын жоғалтып аламын ба деген ойдан өң бойы мұздап сала беретін болған. Анасын жабырқау күйіне қарамастан Айсезім сырт киімін сыртына ілді де сыртқа шығып кетті. Қайырсыз, күнәкар махаббат үшін тағдырын іштей қарғап келеді. Жүрек түпкірінде өгей әкесіне пайда болған балауса сезімді қанша ішке тұншықтырып баққанымен қолынан ештеңе келер емес. Жанып барып күлге айналарын білсе де жүрек тізгінін босатып жіберді емес пе? Анасын ойлап қанша қиналса да, дәл қазір мұның сөзіне кім сенер? Бұл әлемге де ең сорлы, рақымсыз бала өзі екен жақсы түсініп келеді Айсезім. Анасына қарауға беті жоқ. Ол көзі түскен жаққа безіп барады емес пе? Қалтасындағы осыдан 3-4 күн бұрын анасына деп жазып қойған хатын жұдырығына қыса түсті. Бұл хатқа өзі бар сырын ақтарған еді. Айналасын қара түнек басқан Айсезім сол тұңғиыққа сіңіп кеткендей, адам қарасы тысқары жақты бет қалды. Жүрегі аузына тығылардай болып, бара жатқан жері 8 қабатты ескі ғимарат. Әр басқан қадамын іштей санап, ол жоғары қарай көтеріліп келеді. Көзінен тамған әр жастың ауыр салмағы артта қалған баспалдақтарға өз таңбасын қалдыруда. 8-ші қабатқа келіп, жартылай қираған терезенің алдына келіп, терең тыныстады. Маңдайынан ескен самал желге төсін соңғы тосуы. Айналасына сүйсіне көз тастады да, құтты жаңбыр тамшысы тәрізді төменге қарай
құлай жөнеліп. Айжамал бараз кешіккен қызына қоңырау шалып жатқанда, ай сезімнің соңғы демі үзіліп, жарық дүниемен қоштасып үлгерген еді. Араға 12 сағат салып, Айжамалға қаралы хабар келді. Хабармен бірге бір жапырақ хат та жетті. Сәкен тек 2 күннен соң ғана бар жағдайды біліп, алып ұшып үйіне жеткен болатын. Қайғыдан қан жұтып, солып қалған әйеліне жақындай беріп еді, Айжамал қолындағы 2 бүктетілген хатты оған ұстатты. «Мама, мені кешірші. Әкемнің еш кінәсі жоқ. Мен қайырсыз, опасыз махаббаттың құрбанымын. Сенің алдыңдағы кешірілмес күнәмнің өтеуі өлім болсын, сендерді жақсы көрмен». Өзін кінәлі сезінді ме? Жоқ, әлде тағдырынан алды ма? Сәкеннің өксіген ащы дауысы жүректерді қағайырды. Одан кейін Сәкенді ол маңда ешкім көрмеді. Айжамал екеуі 2 бөлек кетуге шешім қабылдады да. Міне, құрметті менің сүйікті оқырмандарым, 3 бөлімнен тұратын «Өгей әке» атты әңгімені мен бүгін тәмамдадым. Бұл әңгіме туралы алған әсерлеріңізді пікір бөліміне қалдыра кетіңіз. Лүпіл басып, арнаға тіркелуді де ұмытпаңыздар. Мен сіздерді өзімнің арнамда күтетін болам. Қымбатты менің оқырмандарым, қош сау болыңыздар.